Financial Times басылымы Google компаниясының атқарушы директоры әрі негізін қалаған Ларри Пейджбен болған сұхбатты жариялапты. Егер өз орындарына жайланып, жайғасып алған әлемдегі қызметкерлердің 90%-ның жұмысын құлтемірлер атқарса не болар еді? Егер сатып алған үйіңіздің шын бағасы өзінің нарықтағы құнынан кем дегенде 20 есеге арзан болып шықса, не дер едіңіз? Ал ұрпақтарыңыз бағасы арзан ядролық синтездің қуатын қалағанынша емін-еркін пайдаланар болса, олардың өмір жасы ұзарар ма еді? 40-тың 40-асына шыққан Ларри Пейдж осы тектес сауалдарға жауап іздеп, оны шешу жолдарының бар екендігінде ортаға салыпты. Дүниежүзіндегі ең ірі интернет-компания өзінің монополияға айналған іздестіру жүйесін пайдалана отырып, алыс-жақын келешекте іске асырылуы мүмкін техникалық жобаларды қолға алу үшін қомақты қаражат құюға әзір екендігін білдіріпті. Пейдждің жоспарынша тек қана 20 инвестор әлем халқының тұрмыс деңгейін арттыру мақсатында инновациялық технологияларды кеңінен пайдаланып, қолданысқа енгізуге дайын. Ол мұндай жобаларды іске асыру секілді үлкен жұмыстар алдына нақты бір мақсат қойған адамдардың ынталылығы арқасында ғана мүмкін екендігін баяндайды. Жақсы сөз – жарым ырыс. Егер осыған сенсек, өз арманын іске асыру әр адамның өз қолында. Польшалық фокус басылымы бұл үшін адамның ерік-жігері мықты болып, әмәнді жақсы ойда болу керектігін жазады. Егер біз қызмет баспалдағында өсуді шынымен армандасақ, бұл арманның орындалар сәті де алыс емес. Бұл іс ақылға сыйымсыз, әрі еш қисынсыз дейтініңіз анық. Дегенмен көптеген адамдар бақытты да шат-шадыман ғұмыр кешу үшін осындай тәсілдерге жүгінеді, деп тоқталады журналист. Бұл тәсілді визуализация немесе тартылыс заңы деп те атайды. Дегенмен Калифорниялық университеттің өкілдері бұл әдісті теріске шығарыпты. Мамандардың ойынша визуализация әдісі тиімсіз нәрсе, өйткен адамдар ақырғы нәтиженің қалай боларын асыға күткендіктен жетістікке жету үшін де еңбек ету керектігін ұмыта береді. Мұны дәлелдемек болған зерттеушілер сессия кезіндегі студенттерді бақылапты. Олардың кейбірі сынақтан сүрінбей өтсе, осы қуанышты сәтті қалай атап өтерін ойлап бас қатырыпты. Бірақ сабағын сәтті тапсыра алмаған олардың көңіл күйі нілдей бұзылғаны анық. Әлбетте кітаптан бас көтермей дайындалған адамның көңілді болмасы анық, ал араға апта салып олардың бірқатары оқу жылының жақсы аяқталғанын атап өтсе, білім алуға мән бермегендер жоғары оқу орнынан қуылып тыныпты, деп тәмамдайды автор. Гендерлік теңдікті ту еткен жасылдар мен социал-демократтар бастаған немістің екі партиясы Дортмунд қаласындағы бағдаршамдарда енді әйел бейнесінің көрсетілуін талап етіп отыр, деп жазады Washington Post. Осыдан жарты ғасыр бұрын Шығыс Германияның бағдаршамдарына қолына таяқ ұстаған қалпақты адамның кескіні бейнеленетін. Мемлекет біріккеннен кейін де бұл бейнелер кеңінен таралып, елдің батыс бөлігіндегі кейбір қалаларда да қолданыла бастады. Еркек пен әйел теңдігін сақтау мақсатында бағдаршамдағы адам кескінінің бір бөлігінде әйелдердің де бейнесіне енгізген жақсы болар еді. Қос партия өздерінің мәлімдемесін осылай жариялапты. Жыныстық теңдік туралы талаптарға саясаткерлер де былай деп үн қосқан. Егер бағдаршамда әйел азаматтар бейнеленер болса, оны алыстан байқау оңай бола түседі. Дегенмен саясатшылардың бұл ұсынысын қуана қабылдағандар табыла қоймады. Айта кету керек, олардың кейбірі бағдаршамдағы жыныстық ерекшелікті білдіретін бейнелерден бөлек босқындар мәселесі секілді қиындықтардың бар екендігін айтып, әріптестерінің бұл қылығын еріккеннің ісі ретінде бағалапты. Ас адамның арқауы. Демек, жылы жұмсақтан әскерилер де бас тартпайды. Америкалық Маза Джонс сарбаздардың түрлі тәттілерге әуестігі туралы фоторепортаж дайындапты. Пентагонның ауласында тәтті күлшелердің жәрменкесін ұйымдастырған ақштың әскери құрылымының жауынгерлері мына суреттерде көрсетілген торт секілді кулинарлық тағамдарға құмар болып шықты. Егер осы қарқынынан танбаса, Пентагонда өткізілетін осындай тағам жәрменкелері әскери құрылымдар арасында дәстүрге айналатын түрі бар. Бұл жәрменкеде түрлі түсті кремдермен безендірілген алуан пішіндегі торттардан дәм татуға болады. Көрген адамның сілекейін шұбыртар бұл тағам түрлерін біз де сіздерге ұсынып отырмыз. Мысалы, ел армиясының құрылғанына 237 жыл болған туған күннің құрметіне Пентагонға капкейктерден жасалған танктер келіпті. Ал былтыр үш теңіз жаяу әскері 5 күн бойы бел жазбастан корпустың туған күніне арнап салмағы 220 келі болатын алып торт дайындаған болатын. Автор сөз арасында Пентагонның 600 миллиардтық бюджетінен қанша қаражат осындай шараларға бөлінетініне қызығушылық танытыпты.